Тунисте жоғары оқу орындарының ұстаздары шеруге шықты. Олар еңбек ету жағдайларын жақсартуды, жалақыны өсіруді талап етіп жатыр. Елдің түрлі провинцияларынан жиналған мұғалімдер Тунистегі білім министрлігі ғимараты алдына барып, әділдікті талап етеміз деп ұрандатқан. Сонымен бірге олар білім министрінің отставкаға кетуін талап етті. Айта кетейін, Тунис 2011 жылғы араб көктемі толқуынан кейін дағдарыстан көз ашпай отыр. Халықаралық донорлар болса, ел үкіметінен шығындарды қысқартуды талап етті.